Мемлекеттік сатып алу ісі ел экономикасының драйвері деуге толық негіз бар. Алайда бұл салада да сыбайлық жемқорлыққа жол берілуде. Сол үшін де 1 қаңтардан бастап заң жобасы жаңашалана түсті. Қазір ережені елге жетті түсіндір жұмыстары жүргізілуде. Жалпы алғанда мемлекеттік сатып алу ісіндегі өзгерістер көбіне құрылыс саласына қатысты екен. Мәселен, құрылыс монтаж жұмыстары мен жобалауға қатысты лицензиясы бар қатысушылар материалдық еңбек ресурстарын растайтын құжаттарды ұсынбауына да болады. Олардың жұмыс өтіліне байланысты қойылар талапта жеңілдеген. Өйткені сатып алу ісіндегі жұмыс өтілі қызмет сапасы тендерлік құжаттамада болады. Жалпы алғанда орын алған өзгерістердің көбі кәсіби біліктілікке бағытталған, яғни жұмысқа қабілетті кәсіпкерлер үшін кәсіби біліктілікке қойылатын талаптар жеңілдей түсті. Бұл ең алдымен олардың мемлекеттік сатып алуға қатысуына көп мүмкіндік береді.